Қайырлы күн, құрметті әріптестер, оқырмандар. Ұлы дала өркениет бесігі тақырыбындағы тарихи танымды сағатты бастаймын. Қазақстан әлем сахнасында құрылған жас мемлекет болғанымен, оның төл тарихы сонау ежелгі замандағы көне сақтардан, ғұндардан, байырғы түріктерден бастау алып, мыңдаған жылдарға созылады. Ұлы дала елі мәдениеттің және өркениеттің бесігі. Адамзаттың дамуына үлкен үлес қосқан, көптеген тарихи процестердің шоғырланған орны болған. Ұлы даланың тарихи жолдарын қоғамға, өсіп келе жатқан ұрпаққа терең түсіндіріп жеткізу. Осыған орай, өткеніміз бен келешекті байланыстыру арқылы халқымыздың тарихи санасын жаңғырту мақсатына бірлескен күшпен жете алатынымызға сенімім мол. Елбасы мақаласында әлемге қазақ халқының мәдениеті мен рухани болмысын таныту, этникалық тарихын жан-жақты саралай отырып, заманауи сұраныстарға сай цифрлық өркениет жағдайында қайта жаңғырту ұсынылады. Ұлы даланың 7 қыратты маңызды құжаттағы жүктелген міндеттер жүзеге асырылатын жобалар тарих қойнауында жатқан ерте кезеңдерде жазылған деректер мен материалдарды болашақ ұрпақ санасына сіңіруге мүмкіндік береді.